Шымкентте палау пісірушілердің байқау болып өтті. Аспаздар фестивалі осымен 5-ші рет ұйымдастырылып отыр. Облыстық өзбек мәдени орталығының ұйытқымен өткізілген байқауда 28 қатысушы бақ сынады. Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына орай ұйымдастырылған бұл байқау достық дастарханы деп аталды. Өзбек халқының ұлттық тағамын пісіріп, өзара бақ сынасу үшін жарысқа әр алуан ұлт өкілдері, қазақ пен түріктің, өзбек пен тәжіктің саусағынан балтанған аспаздары қатысты. Берекелі дастархан басына жиналған түрлі ұлт өкілдері бір астан дәм татса, достық қарым-қатынастары да нығая түсері анық. Басты мақсатымыз да осы, дейді ұйымдастырушылар. Алауды дайындап, өзінің ерекшелігі бар. Қазір 28 қазан болатын болса, 28 қазанда 28 бір өзі бір-біріне ұқсамайтын палау болып атыр. Мен ойлайым, бұл байқау жылдан жылға тағы көбе береді, қонақтарымыздың реті аса береді. Аспаздар байқауы қатысушылардың жасына, біліміне, ұлтына шекте қоймады. Ең бастысы тағамның дәмі тіл үйірер болса жарағаны. Сайыс төрешілері аспаздың шеберлігі мен асты дайындау технологиясына басты назар аударды. 100-ден көп түрі бар палауда. Әрбір ұлттың өзі палауы бар, қазақтың да палауы бар. Өзбектің палауы бар, түркменнің палауы бар, афған палауы бар, самарқан палауы, бұқара палауы деген палауды түрі көп өте. Аспаздар палаудың өз бабымен басылу үшін барын салды. Түрлі көкөністермен көркемдеп, әділ қазылар алқасына ұсынды. Ал ең дәмді палаумен оның дайындаушысына арнайы сыйлықтар табыс етілді. Сымбат Баймырзаева, Батыр Оразбеков, Нұржан Ақжолов, оңтүстік ақпарат.